96. Yani cazın kabuştuğun 120 grad, 120 procentin kurayıtın tektörden buruşun tabımız değil. Cazın kabuştuğun 210. 180 grad. Onun 120 180. procentin tabuşun 120 kabuştuğun 100 gibi bölümümüz. Onda 18 ve 12 kabuştuğun o 216 volt, 216 grad. Cevap da. Gelirse, dengeyi ödüş çeşiniz. 3 Bir bulut. Modülün içinde 3 Üstünüz yap. bulut. Modül x, deng 5G. Onda 3 plus x'imiz, 3 plus modül x'imiz 5 bulun gün, 3 plus modül x'imiz minus 5 bulun gün. Onda modül x deng 2G, modül x deng Minus 2. Minus 2. Minus 2 deng bulmayı. Modül x deng 2 olsa onda modülden arkadaşlar minus san, plus san çıkadı o. Minus 2 deng çıkalmaydı o arkadaşlar. Onda 2 deng bulmayı. Kas sonuna deyin çağırılır. Şimdi modül x deng 2 olsa onda modül x 2 olsa onda 2 jağday var. X deng 2 olun gün, x deng minus 2 olun gün. X ha, ya, ya. Minus 2 bol alat. Al modül x minus 2 bol almaydı. Etken modül 10 san bol gerek. Onda cevap iyi. Kelesi teңдеулер жүйесін чешіңіз. Логарифм 3'ten 1 негізінде x plus y. Onda 2 жағында 3'ten 1'ün дәрежесі етсек, onda x plus y teng 9'dan 1. 2'nin 3'ten 1'in o? Жоқ, 3'ten 1'in квадраты, 9'dan 1. Ya, ya. Енді екіншісі x minus y teng 3'ten квадраты 9. 9. Şimdi dostu 2 dengeler kossak birbirine. 2x deng 9 bütün 9'dan 1. 9 bütün 9'dan 1. 81. 1'de kossak 82. Sonunda x deng 2'ye bölsek 41 bölüngen 9. 9'dan 41. Al y deng 9'dan 1'den 9'dan 41'de azaytsak minus 40, minus 9'dan 40. X'imiz 9'dan 41, Y 9'dan 40. Cevap B. Kelesi, belgisiz sanının 2'den 1 bölügünün 6'ını şegersek, çıktan sanı 20'a köbetsin de 10 çıkarttı. Birinci belgisiz sanı X de olup, 2'den 1 X minus 6. Jaqşan içinde köbetilgen 20, ten 10 deyip jastak olup, nemese keri кері шығару мен шығарсақ болады, кері қайтару мен. 20-ға көбейткенде 10 шықса, 20-ға бөлгенде қанша шығады? 10-ды 20-ға бөлсек 0.2-ден 1. Кері амалмен жасаймыз. Бір санды 20-ға көбейтсек 10 шығады, онда 10-ды 20-ға бөлсек 2-ден 1 болады. 6-ны шегердік дейді, онда 6-ны қосамыз. 6-ны қоссақ 6.5 болады. Белгісіз санның 2'den 1 бөлігі болса, онда 2 есесі 13 болады. Белгісіз сан 13 онда. Солай шығарса болады, немесе белгісіз сан дегенге x қойып, x көбейтілген 2'den 1 азайтылған 6 деп шығаруға болады. Келесі, 5-шісі теңсіздікті шешіңіз. Шешім жоқ. Шешім жоқ па? Сонда да шығара берейік. Бірінші анықтау болсын, x квадрат плюс x минус 2 үлкен немесе тең нөлден. Bu yüzden x kvadrat x plus 2 x minus 1 bola mı? X plus 2 x minus 1 bola diye çıktığında. Al 2 jağında kvadrat da etkin. Ağa indi berilgende bar. Abi ya berilgende. Tübrastan. Minus şıkpaydı. O minustan kışı bol. Tübrastı minustan ülken bol gerek negizde. Ondan jerde minustan kışı bol tır. Cevabında A. Şeşim yok. Kelesi, tengsizlikler jüyesinin en ülken bütün şeşimi tabınız. 2018'in 2x derecesi. Oğuzakta 2018'in 1'de 2018'in 0'ünç derecesi jasak olup. Sonda 2x küşün 0'den, x küşün 0'den. Şimdi ikincisi 2019'dan minus x derecesi ülken 2019'dan 0 derecesi. Bunda minus x ülken 0'den x küşün 0'den bulat bu da ya. X küşün 0'den olsa
Onda yeng ülken. Yeng ülken bütün çeşim minus 1 olat. Kelesi, kosındısı 3 bütün 3'ten 1'ge. Birinci müşesi 2 bütün 3'ten 2'ge teyin. Olatın şektevsiz kemel geometrik progresiyanın eselgün tabuğunuz. O şektevsiz geometrik progresiyanın formulası. Dober bölünen 1 minus Q. S bizde 3 bütün 3'ten 1 dey. Ol 3'ten 10 desek bolat. Teyin. Birinci müşesi 3'ten 2 bütün 3'ten 2. 3'ten 8. Bölünen 1 minus Q. Şimdi kadınca proporsiya sektisinin olandı ya. 10 1 minus Q ten 8 bölünen 3 köbeytilgen 3 bunda 1 minus Q ten 8 10'a bölsek 5'ten 4 Q ten 1'den 5'ten 4 azaytsak 5'ten 1 ben şarından mı mı? Yeah. Funk gelirse 8'incisi. Suraktan var mı mı da? 7'den. 8'ci var. Kelesi 8'i. Funkcianın anıktalı oblısını tabımız. Anıktalı oblısı degen ne? Yeah. X'ten kabılday alatın mänderi. Al bizde X kanday mänderi kabılday alat? 0'de. 0'den başka kez kelgen sanı kabılday alat. Ütken bölümünde 0 bolğa bolmaydı. Tırs pı? Ütken derecede minus derece bolım gün, minus şeksizge deyim bolım gün. Plus derecede plus şeksizge deyim bolım gün. Kez kelgen sanı koyalım, tek kana 0'de koyalmayım. Sonda 0'den başka sandar bolat. Cevap minus x'den 0'ge deyin, 1'ge 0'den plus x'ge deyin. Tüm toya? Yani kan da sürak oldu. Kosinus sinüslerinin sınırı al. Kosinus sinüslerinin anıqtalı oğlısı. Kosinus sinüslerinin anıqtalı oğlısı, olarda da ne olar? Minus x'den plus x'ge deyin. Al mender zeyni olsa, sinüs kosinusta minus 1'den 1'ge deyin olar. Onda sürak oldu o deyin kaysa. Келет. Ага. Келесі 9-ны сұрақ. Дөңес көп бұрыштың сыртқы бұрыштарының қосындысы. 360 па? 360 болады олар қашан? Мысалы, 3 бұрыш болса, дұрыс 3 бұрыш болса, 60 ішкі бұрыштар 60 60 60 градустан болады, сыртқы бұрыштар 180. 120 120 120. Мхм. Үшеуін қоссақ 360. Ал 4 бұрыш болса, 4 бұрыш ішкі бұрыштар 90 градус, сыртқы бұрыштар олар да 90 градус. 4-үн қоссақ қанша болады? Ол 360. Сол барлығын қоса бергенде, кез келген көп бұрыш болса, онда сол 360 бола береді. Келесі, осьтік қимасының орта сызығы 10-ға тең, қиық конустың биіктігі. Осьтік қимасы. Қиық конус деген мынандай ма? Иә. Осьтік қимасының орта сызығы дейді. Осьтік қима мынау болса. Осьтік қиманың орта сызығы деген қайсы сол? Сол центр арқылы. Мынау ма? Аға, бізге шанда сақты есеп шығармақ болдық. Кеше ма? Ол центр деп ойлаймын. Осьсыз. Ана биіктік қой. Жоғанда трапеция болады да, сон орта сызығы 10. Орта сызығы 10. Ал биіктігі? 4. Биіктігі 4-ті бір астанды. 4-ті бір астанды. Табан радиустарының қатынасы 2x, 3x деп аламыз онда. 2x, 3x. Жасаушаны табыңыз. Жасауша деген не болады ғой, иә? Onda trapeziya retinde onda mana bizde 2x 2 taban belgili qo 2x plus 3x imiz 5x 5x 2ge bölsek 10 bolat. Sonda x teng qancha bolat? 25ge bölsek 4. Onda üstüngi taban 8, astıngi taban 12. 8 ve 12. Endi mana yerden tağı bir biiktik çürsek 8 мына жерде қалса, қалғаны 4 болады.
Al 4 болот. Ал бийиктигибиз 4 бир асты 6. Энди ошол жерден жасоочтан табууга болот. Канча болот? 16 менен 2 болому? X болот. A болсо A квадрат тең 4 квадрат плюс 4 бир асты 6 квадрат. 16 плюс 16 менен 6 көбөйтсек 96. Ал 2 болот агай. 2 болот. Кай жер 2 болот? Аны 2ге бөлүнөт эмеспи? Бийиктик. Бийиктик үчүн 2ге бөлүнөт? Жок, бийиктик. Бийиктик ан жак шет жак бар го. Жок, бийиктик 4 просто 6 болот да. 2ге бөлөмүз го. Ана. Бир качеты 2ге тең болот. Анда тик 4 бир болду го. Агай. Но 2 болот эмес анда? Ана 4 бир. Ан жак 2 болот. Сонда 16 чыгат асты вообще. Аст 8. Анжер. Ана 2 жер 2. Ой, 12. Не кетти. Дұрыс қой, ана жері. А, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Иә, солай. Негізі мына 8 деген радиус емес, мына жер ғой негізі. Диаметр. Иә, 8. Иә. Иә, дұрыс. Онда мынау 2, мынау 2 болады. Дұрыс. Онда мына 2-нің квадраты 4, 96 мен 4 қоссақ 100. Бұл 100 деген ол 10-ның квадраты. Жауап Б. Келесі S8 тең 228, Q тең 2, геометриялык прогрессияның бірінші мүшесі деген кеше болды ғой, деймін? Иә. Кеше D болған. 76. Иә. 76 бөлініп 85. Иә, сол D болған. Анада 2 косинус альфа болады 12-де. Оны қалай шығарады? Оны қалай шығарады? Анда 2 косинус квадрат альфа минус 1-ден бар ғой, астында тұрғанда. Ол косинус 2 альфаның формуласы ғой, да? Я, косинус 2 альфа. И, короче, он сөйтіп жазбаймыз, потом косинус 3 альфа плюс косинус альфа дегенде, қазір там, ой, мұқталы. 2 косинус 2 альфа, косинус альфа. Я, ол, 2 косинус 2 альфа плюс косинус альфа болады. Сон, косинус 2 альфалар қысқарады да, 2 косинус альфа қалады. 2 косинус альфа, жауап А. Келесі, теңсіздіктер жүйесінің бүтін шешімдерінің қосындысын табыңыз дейді. 2x үлкен минус 6-дан, x үлкен минус 3-тен. Екінші теңсіздік x кіші 4-тен. Минус 3-тен басталса, минус 3, плюс минус 2, плюс минус 1, 0-де жатады, плюс 1 жатады, плюс 2, плюс 3, 4 жатады. Onda barlığı bir-birine kısarıp gitse 0 boladı o. Karama karşı tanbalar men tur. 0 boladı. Kelesi fx x4 minus 2x kvadrat funksiyasının grafiğini nüktesinde jürgülgen janamanın tengdeui. Kaz. Janamanın tengdeui. On kalay dabat? 2 teng. Ol iye bolat. Da kalay dabat? Janamanın tengdeui. Ağa, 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 минус 3 бөлінген 2x плюс 5 бөлінген 16. Жоқ, шығару қалай болады? Сол, шығару 0 плюс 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 4x куб минус 4x. 4x. Потом x норна, қоямыз 0.05. Сонда 0.05 4 көбейтілген 2-ден 1-дің кубы 8-ден 1 болады, иә? 8-ден 1. Минус 4 көбейтілген 2-ден 1 ол 2-ге тең. 2-ден 1 азайтылған 2 ол минус 2-де минус 1.5. 2-ден 3. Енді 0.5-ті бастап қоя қоямыз. Енді ана формула бар ғой, ағай. Fx плюс x минус x0 плюс y0. Y минус y1 тең. X минус x1, иә, негіз формуласы. Иә, x минус x1. Сонда y минус... Оғандай?
Ağan, ağa men айтты. Чатқа жазам. Біз басқандай мен шығарамыз. Мен чатқа жазбаймын ғой. Оф. Я не жүр көпті. Екс. Я, но формула. Игр тең fx қосылған f f туында x0 x минус x0 сонда игр тең fx орнына fx-тің өз табан fx0 емес па, орнына қоямыз. Бастапқыға да қоямыз ба мынау? Иә. 05-ті. Онда 2-ден 1-дің 4-ші дәрежесі не болады? 16-дан 1. 16-дан 1. 16-дан 1. 2-ден 1-ден 4-тен 1. 2 көбейтсек 2-ден 1. Сосын плюс f туында x0 дейді. F туында x0 жаңа минус 3. 2-ден 3 шықты. Минус 3 бәрген екен. X минус 2-ден 1. 2-ден 1. Sonda y'den 16'dan 1 azaltılan 2'den 1 minus 2'den 3x plus 4'den 3 minus 2'den 3x plus 5 bölgen 16 16 1'den 8 alıp, minus 7, 3'te kossak. 12. 12 minus 7'miz 5 bulat. 16'dan 5. Kelesi, radius 6'a ten, şengberge, işte sızılgan durus 12 buruştuğun kabırgasının uzunluğunu tabınız. Keşe bol mu, Matar? Ya, keşe bol. İstelin ama cevabı, çıxarlı o. Ya. Kayta çıxarık be. Anda başka formül mi çıkarır bulak da yakın. Hangi formül mi çıkarır bulak? Ana ülkener sen kaç mı çıkacaksın? Lan iyi, ekranı çıkarır versen bulak olayım. Komentari de. Ah ya. Ah. Kendis koyayım. R ten A bölünген. Мана кандай жазылды? Мана бунда. Мана кандай экен? Эртең болуп эмес. Кап кичирип жазылды. А бөлүнген 25. Сырттай кылып. Эмне? Эртең 2 синус альфа жүзген билгенен ал жаңгы шембердин ичиндеги шембердин радиусу и онун ичинде жазылган 12 бурчтун бир кабырасы болуш. Ана n деген қабырға саны бұрыштың саны. А деген ше? А деген ол қабырға. Сол бір қабырғасының ұзындығы. Радиус. Сонымен ұзындығын табуға болады тұрса. 2 синус 180 білген 12 ол 15. 15. Синус 15 қанша болады деген? 15. 45 минус 30 деген. Қазір 45 минус 30 сол. İşte dediğin tangensi mi? Minus 30. O sinus 45. Kosinus 30. Minus sinus 30. Kosinus 45. Yeah. Sinus 45. Tübiras 2 bölünge 2. Kosinus 30. Tübiras 3 bölünge 2. Minus sinus 30. 2'den 1. Kosinus 45. Tübiras 2 bölünge 2. Onda bu mi bolat? Tübirast 6 bölüngen 4 azaytılgan. 4 Tübirast 2 bölüngen 4. Onda jaŋa formulaŋda A teŋ. R köbeytilgen. Sinus 2 sinus 15 bol, ya? Ya soy. 2 sinus 15. Sinus 15 bolde 2 men 4 qısqarılat. Tübirast 6 minus tübirast 2 bölüngen 4 ya 2'ler kısarsa 2
radius 6 болот бизде. 6 менен кыскарса 3. Сонда A тең 3. Түбірасты 6, азайтылған 3 түбірасты 2. Енді ортап көбейткіш 3 түбірасты 2 жақсыдан шығарсақ. Түбірасты 3, азайтылған 1. А, жауап Б. Осы формуланы шығарамын кезде. Мұндай формуланы енді көріп тұрмын. Келесі өрнектің мәнін табыңыз. Андағыда 4-тің минус 1 дәреже. Негізі барлығының негізі 4-тен 1 болып тұр ғой, көбейте салсақ болады ғой. Логарифм 4-тен 1. 5-тен 1 көбейтілген 36, көбейтілген 81-ден 25. Сонда Нақсарса 9, 4, Нақсарса 5. 5 бөлінген 9 шығыт ағай қарсы. 20 бөлінген 9 ба? Не істеп отыр? Логарифм 4-тен 1. 20 бөлінген 9. Енді бұдан кейін қалай шығады? Жоқ, анда 2 бөлінген 1 деген 25, 81 квадратын асты аламыз. Иә. Ол түбірасынан 5 бөлінген 9 болып шығады. А, алдында 2-ден 1 бар екен ғой, иә? Иә. Ол 5. Онда итак 9-дан 5 болып кіреді ғой онда. 9-дан 5. 9-дан 5-ті 36-мен қысқарса, 5-тер қысқарды. 4 қана қалды ғой. Логарифм 4-тен 1 негізінде 4 қалды. Сонда... Минус 1 дәрежесі болады, ағай, ол қарсы. Минус 1 болады, иә. Жауап С. Келесі ұзындығы 136 километр жолдың қандайда бір бөлігін жұмысшылардың бірінші бригадасы 3 күнде, қалған жолды екінші бригада 5 күнде жөндейді. Оны 8-ден 3-ке көбейте саламыз ба? Мына қанша шығады? 51. 85 емес па ғой? Иә, 8-ден 3-ке көбейтеміз сонда. Иә. Па. 8-ден 3-ке. Иә, барлығы 8 бөліп болды. 1 бөлінсе, 1 5 бөлінсе. Ойнамаңдаршы балалар, ойнамаймын, боламын деп. Тыңдап отырмыз ғой балалар. Негіз шыға берсеңдер болады бұл жерде. Міндетті емес. Неме жазып тұрады? Ағай мен жанында 85 шықты. Онда қате. Ол екіншісі емес па? Дұрыс жауабын қарашы ғой. 51 шығады ғой, ағай. Ой, мен қатты. Нешінші сұрақ болды жаңа? Айдеп тұр. А. Яна біреу. Келесі 18-ші сұрақ. А болады ғой деймін кажется. А болады. Бұл да кеше шығады. Бұл да кеше болды, иә? Иә, болды. Иә, болды. Кім жазып отыр онда? Екі деп. Мына, дей ме? Келесі ағай.
Ayşe bilir. Kımcaz olur. Bağır sartı ötükte koydu. Kilesi. Alf A vektörü. Yeten uzunluğu B vektörü. Yeketin alfa 60 grad. Onların arasında buruş verilgen. A ve A plus B vektörlerinin arasında buruştun kocunusunu tabımız deyip. Ya o sesip kak siz sakal ettiniz. Sağırdan var mı? Kazır. Salga buluşayım ben. Salışayım formula. Al sal. Desi jaytam ağabey. Ben bilmem kalışa. Bir formula bar koy, cosinus alfa degen ana a көбөлгөн b aslında a modul көбөлгөн b modul бирок ана a кошулган b деген айтым. А мен бунун скалер көбөйтүн себебин. А мен бунун модулдерин көбөйтүн. Yani şunda A men B'nin modüllerinin köbeytinisi ne bolat? Kosinus 60 bizde 2'den 1'e. Modül A 3. Anda kosulu emes pe? Modül 2. Yaz 3 bolat. A men B'nin skalar köbeytinisi 3'ke teng. Al endi bizde mınav A vektör bolsa B vektör. Ekeunin arasındagı buruş 60 grad. Endi A men B'ni A plus B degende bulay turadı ya. A plus B degen mana B bolsa, mana A plus B bolat vektör. Mana jer 60 grad bolsa, mana bizde 120 grad. Endi osul arqalı A plus B'nin uzundugun tabuğa bolat kosinus teoremasi arqalı. A plus B teng bolat. A kvadrat. Birincisinin uzunluğu 3'ke teng. 3'nin kvadrat. Kosulgan 2'nin kvadrat. Minus 2 köbeytilgen. 3 köbeytilgen 2 köbeytilgen. Kosinus 120. 9 plus 4. Minus. Kaçı bolat? 6. 12 köbeytilgen. Косинус 120. Косинус 120 алып синус 30-га тең ба? Синус 30, синус 30 бизде 2-ден 1. Минус 2-ден 1 болот, ал плюс кайналып кетти. Мынау 6 болот. 6 мен 4 коссак 10, 19. Онда А плюс Б'нын узундугу түбүр астында 19 болот, э? Енді бізге екеуінің арасындағы бұрыш белгісіз болса A плюс B мен ағана 19 деген түбір астында емес па? Иә, түбір астында. Жаңа A мен A плюс B е. A векторы көбейтілген модуль жоқ. A vektör köbeytilgen A plus B vektör plus bölüngen A'nın uzunluğu köbeytilgen A plus B'nin uzunluğu. Endi üstünde jakşa men turayış. A vektördün kvadratı kosulgan A vektör köbeytilgen B vektör. Yani bölümünde A vektör A'nın uzunluğu 3 köbeytilgen B'nin uzunluğu tübir astında 19. Bizde tağı belgisiz bolgan kaysı bolup tur? A vektördün kvadratı.
A vektörünün kvadratını kalayı tabut. Kosinus 0 ten. A men A'nın arasında. A'nın kvadratı bölüngen. A köbeytilgen. A. Kosinus 0 kançağa ten? Kosinus neşe? 0. 1. 1. A kvadrat ten. 1 köbeytilgen. 3 köbeytilgen 3. O 9'a ten. Sonra birincisi A kvadrat degen 9 болот плюс жаңа А мен Б-нын көбейтиндиси канча болот? А мен Б-нын көбейтиндиси бизде 3 болот. 9 плюс 3 бөлүнген 3-тү 1-асты 19. Мына 12 3-тү 1-асты 4 бөлүнген 1-асты 3 ба? 4 бөлүнген 1-асты 19 болот сонда. Э. Мындай жооп бар эмес? Жок. Я 4 бөлүнген 1-асты 19. Жооп А. Мына жерде толук бетинин ауданы 96 пи болатын цилиндр табанынын радиусу анын бийиктигинен 3 эсе кичи. Цилиндрдин радиусу r деп алсак, бийиктиги канча болот? 3 эсе үлкен болот э одан. Иә. 3r болот. Толук бетинин ауданы дегенди билебиз го? Толк бетинин ауданы ол эки табанды косамыз, косулган шет жанындагы кабыргаларды косамыз. Кабыргаларды кандай айтат он? Бүйүр бетин косамыз. Сонда S толк аудан, толк бетинин ауданы тең 2 пи r квадрат. 2 пи r квадрат деген ол биринчи табан менен экинчи табанды косканда 2 пи r квадрат қосылған. Енді бүйір бетінің ауданы. Бүйір бетінің ауданы биіктік көбейтілген шеңбердің ұзындығы. Биіктігіміз бізде 3r көбейтілген шеңбердің ұзындығы қалай табады? Қандай қалай табады нет? С тең болады. С тең 2πr мен табады, иә? 2πr. Иә, 2πr. Сонда қосатын болсақ, не қосқан көбейткенде 6πr квадрат, но 2πr квадрат. Екеуін қоссақ 8πr квадрат. Ол тең бізде 96π-ге. 96π. Π-ді қысқарт. R квадрат тең 96-ны 8-ге бөлсек 12. Сонда R тең түбірасты 12. Ол қанша болады? Burası 12, 2 tü burası 3 bulundu ya. Dırs bu? Ya. 2 tü burası 3, yeniden bizde silindirin büyüklüğün tabu gerek. Büyüklüğü 3R. 3R onda 2 tü burası 3 çıkabilsek 6 tü burası 3 bulundu. Da bu. Da bu ya. Gelesi esepte ödeydi. Есептеуді сұрады, есептеуге болады екен. Түбір астында 1.25-тен 24. Бұрыс бөлшекпен алсақ 25-тен 49. Ол түбірден шыққанда 5-тен 7. Азайтылған 0.9, 0.10-нан 3 болады. Қосылған 3 квадрат, 4 квадрат, қоссаң 25, ол 5 болады. Сонда 5-тен 0.10-нан 3 азайтсаң 4.10-нан 7. Оған 1.14 қоссаң 4-тен 7-ге 1.14 6.01 G осын B осы екеу болады. Келесі теңдеудің түбірі бола алатын сандарды көрсетіңіз. Теңдеудің түбірі болу үшін екі жағында x плюс 1-дің дәрежесіне шығарсақ 7x квадрат плюс 1. Сосын тең x плюс 1-дің кубы. Кубы, иә.
Yapsana, kubtan çatın bozat. X kub plus 3x kvadrat plus 3x plus 1. Tin jtx kvadrat plus 1. Birler kısqarsa x kub jtx kvadrat minus jtx kvadrat minus 4x kvadrat bolat. Jtx kvadrat plus 3x tin 0. X ni jaqshilab chiqarsak x kvadrat minus 4x plus 3 plus 3 Енді мына x квадрат минус 4x минус плюс 3 плюс 3 деген ол жіктегенде қалай жіктеледі? X минус 3, x минус 1 болып жіктеледі. Сонда x бар, x минус 3, x минус 1. Осы тез жіктеуді білетін жарсыңдар, е? Иә. Осындай квадрат 3 мүше берілсе, екі санды қоссаң минус 4 шығу керек. Көбейтсең 3 шығу керек. Ол минус 3 пен минус 1. Сонда x минус 3 болды, x минус 1 болды. Енді осы теңдеуде жіктеліп тұр. Теңдеуде сразу x тең 0 деп алалық. X тең 3, x тең 1. X тең 1. 1 бар. 3 бар. 0, 0 деп алалық. 0 деп алалық. 32. 22. Тұрмаш, ағай анда 8 болады, қазима төті. 2, бұйы дұрыс. 23 де? 23. Айту, ответ 8 шығады. 8? Есепте жылай. X плюс Y тең. 32. 2-нің 5 дәрежесі. Қой, 32. 32, е. 25. 32. 2x минус 4 тең болады. 2x минус 4 тең. Ой, x тең 32 минус 1 болады. Потом x норны қойған кезде x тең болады. Ой, y тең болады 20. Қалай істеп кеттім. Қазір мына y x 12 болады. Қайда қазір? Y-тің орнына 2x минус 4-ті қойсақ. Орнын алмастыру тәсілімен. Сонда 3x минус 4 тең 32. 3x тең 36. Я? Аға енді қосу тәсілімен қарасса болады ғой. Y-ді ана жаққа алып келсе, астындағында. Иә, болады. Y-ді алып кетеді. Болады. Y-ді былай өткізсе, минус Y болады. Қосқанда Y-ді жойып кетеді. Минус 4 былай өткізсең, плюс 4, 36. 32-нің 4-ті қосқанда 36. 3x пен 36, 3x тең 36. Ол да сол шығады. X-тен 12. X тең 12. Енді Y-ді табу үшін X-тің орнына 12-ні қойсақ 20 болады. 24, 4-ті азайтсақ 20. Енді Y-ді 20-дан 12-ні азайтсақ 8. 8 деген енді қай аралықтарда жатады? 8 ол 1 мен 12-нің арасы. 2-де жатыр. 7-де жатыр. 7-де жатыр. Келесі, екі жұмысшы бірге істей отырып, қандай да бір жұмысты 18 сағатта бітіреді. Егер олардың еңбек өнімділіктерінің қатынасы 2-3 болса, әрқайсының жұмысты бітіруге кеткен уақыттар жатқан аралықтарды көрсетіңіз. 2x, 3x деп аламыз ол мына жерде. 2x, 3x деп алсақ, 5x. 5x тең 18 болса, x тең 3.16. 3.16 2-ні көбейтсек 7.2. Біріншісінің өнімділігі, екіншісінің өнімділігі 10.8. Енді 7.2 мен 10.8 жатқан аралықтар. Ағай, дұрыс емес. Ау? Мен солай істегем. Дұрыс шықпай қалды. Енді қайсысы болады? Немен ғой? Мында 2 бөлінген 3. Қасымда жасын. Так, 2 бөлінген 3 тең x, сосын немен ғой? Осылай тапар үші.
Осы формула осы екі формула арқылы шығармайды. Дұрысықта 30 пен 45 шығады. 30 пен 45? Иә, шығар көмшіз қазір. Онда 1 бөлінген 2x плюс 1 бөлінген 3x болады, тең 1 бөлінген 18. Иә. Yeah. Сонда ортақ бөлім 6x. Біріншісіне 3, екіншісіне 2, 5 болады. Тең 1 бөлінген 18. Сонда 6x тең 18 18 бен 5 40, 90. 90 x'ten болады 30 ба? Ой. x'ten 15. 15 ке. Сонда 2x дегеніміз 2x'imiz 30, 3x'imiz 45. 30 бен 45. Ол жатқан аралық. Онда мынау b емес. CF. Сода жатыр. Yedi yatır. F pa? F da yatır. Ya. 24. Ne kaysa var? 24. 24. Sayı F di. Dürüst. Kelesi. Adağı. X kvadrat minus 2x minus 8. Tengsizliğinin çeşimleri. Ағайын да, x'ten болады, тоже дискриминант пен есіп, ой, ана жүктеген кезде x'ten 4, x'ten минус 2 болады. Мынау модуль болған үшін екі жағдайды қарастыруымыз керек. Негізі модуль x бір нәрседен кіші болса, мысалы модуль a кіші 2-ден болса, onda a дегеніміз 2-ден кіші болады, -2-ден үлкен болады. -2 мен 2-нің арасында болады. Бұл жерде де соны қолдансақ болады ғой. X квадрат -2x кіші немесе тең 8-ден, үлкен немесе тең -8-ден. Сонда 2 теңсіздік болады. Мына қос теңсіздік қой. Осы 2 теңсіздікті қарамыз. Жаңа сен айтқан жауабың ол осы екі теңсіздіктің біреуі ғана. Минус пен есептегендегі жауап болды. 4 пен минус 2 деген. Иә. X квадрат минус 2x минус 8. Минус 8. Кіші нөлден. X минус 4, X плюс 2. X минус 4. X плюс 2. X үлкен, ой, X-тен 4-ке, X-тен минус 2. Я именно солдатчан. Минус 2 мен 4-тің арасында болады, осы жерде. Минус 2 мен 4-тің арасында болады. Енді екінші жауап, екіншісі. X квадрат минус 2x плюс 8. Үлкен етін. Бұл жерде осының наоборот болады, иә? Анда. Жоқ. Тосыңыз қалды. 2, 8, 4, 4, 5, бұл жерде шешім болмайды. Бұл жерде шешім болмайды ғой деймін. Өйткен дискриминантымыз 0-ден кіші болып қалады екен. 4 азайтылған 32 0-ден кіші болып қалады. Иә? Енді болмайды. Онда минус 2-ден 4-ке дейін. Минус 2-ден 4-ке дейін. Минус 2-ден 4-ке дейін. Тағы. Бұл жауап бола ма? Иә. Бұдасы да. Но түсінік тұғы, иә? Негіз біреумен шығарсаң деген, иә? Ағай, неге жүріп алмайды? Минус 2-да 4-та кіреді қой, минус 6 мен 10-ның арасына. Шешімдері деп тұр ғой. Минус 6 мен 10 дегенде мысалы. Жоқ, кірмейді ғой. Кірмейді ғой, шешімдері. Минус 3, минус 2, минус 4 деген барлық сандар бар ғой арасында. Басқа сандар да бар. Мыналардың бөлек тағы басқа сандар. Анда сізде екеуі ғана керек, иә? Иә. Осы екеуінің арасына керек. Хорошо. 25. Анда келесі. Анда x болса, x y. Онда 3 пен 1 емес. 1 мен 12 шапты. Иә. 3 пен 1 көбейтсек. Енді қосалсын. 3 шығады.
Onda cevabı A var, S var, başka G. Nasıl şey be? Yandık. Yandı mı? Najer'de funksiyonun mender olsa değil. Mender olsa değil. Evet. Mender olsa dağın da 0'dan ülken de alışın mı? Yok. Yok. Anda, koşun sorun ap. Minus 1 men 1'den. Minus 1 men 1 koysa. Ya. Bir, minus 1'de koysan 3 bolat plus 5 8. Minus 1'de koysan yok, 1'de koysan minus 3 plus 5 minus 2. Minus 3 plus 5 2. 2. Al. 1'lerde 2 sınavına koymatsa ne istedim? Yok, kosinus'un oranına. Na jerge. Ya, kosinus'un oranına. Ütken kosinus minus 1 men 1'den arasında gana boladı. Odan asıp ket almaydı, minus 1'den az bol almaydı. Sonra 2 men 8'den arasında boladı. Cevap S boladı, E boladı. Başka yok ya? Başka yok. 28. ABCD paralelogramının perimetri 46 cm. AB 9 cm. A burçunun bisektrisası onun. Андагы да айтам ба? Ответи 7 болот, потом 9 болот. Азыр 5-чи ответ не болот? 5. Азыр. Бирок он калай чыгарам билмейм. Ага, айтам ба? 7 калай чыккан. Айт. Мен наугат бере салдым. Ой, кастасын деп кетейм. Короче, асынаса берем ага. Я. Но биткен параллел, короче, мы түзүп эсептеп салып. A B C D. Э, бизде 109 болот. Ресмий болот. 9 болот. Домен, домен ауыстыр. Ой, 2 ауыс кетти ме? Аны өшүп койгой. А, всё хорошо. Так, кайт мында D, мында C, я? И ол бизде А битип мынаны бөлөтүп тур, я? Ой. Yeah. Бай. И айтат, мына жерлери асты тоже 9 дейт. И нөрі, қазір, мына жақта, B мен C тең болады 14-ке. Потом, 14 болады. Потом біз бітеміз, анау формула бар ғой. 46 периметр берілген е еще тең болады 2 9 плюс ой 9 плюс b болады ой короче анау 2 жақшының ішінде 9 плюс b потом неге b сол неге b ол неме ғой формуласы 2 a плюс b деген потом было алло. Короче, потом она 46 тем болады. Қата жазамай, онды тұрғалды. 46 тем болады. 18 плюс 2b. 2b. Ой, симметр. Сосын. Ой, жерден 28 тем болады 2b-ға. Ой. Потом B тең болады 14-ке. B 14 болады. Енді қараңыз. B-сы бізде бітіп тұр, 14 деп тұр. Вообще, ай соны ровно 2-ге бөлсесе, получается мына жақ 7 и мына жақ тоже 7 болады. B-сы 14 ана 28 тең болады, 2B болды ғой. Потом B-ді тапқан кезде ол 14 болады. А бізге берілгенде сұрап тұр есептің, бізді қабырғасын 2 бөлікке бөледі, осы ұзындық, ой, осы бөліктердің ұзындықтарын табыңыз. И 14-ке білеміз, 7-7-тен болады. Жоқ, солай емес қой. Бірінші атты сол, 7 сол шығады. Тең бөлік. А енді сөйтіп жазып тұр ғой. Бисектриса ровно 2-ке бөледі ғой. Жоқ, бұрышты ғой. 5-7 болады. Бисектриса бұрышты ровно 2-ке бөледі. Енді, ага, это ровно 2-ке бөлсе, ол бисектриса тоже ровно 2-ке бөледі ғой. А мен дұрыс. Жоқ, бұрышты қабырғасын 2-ке бөледі деп тұр ғой.
2-ге бөлінеді, бірақ 2 тең емес бөлікке ғой. Тең деп, тең деп тең деген жоқ қой ол жерде. Бағында жауапта неге 7 деп тұрсың, ұқпайтым да. Жауапта 7 деген. 9 бен 5. 9 бен 5. Енді 9 бен 5. 9 бен 5 қой ғой. Ya matematika 28 A'da deyip dur, o 9 bin 5. Sen kalay çıkardın bana? 5 min sözler. Burası dürüst cevapta 7 işi bulan sonu, upay takalımda. Bana ne işe? Kati bir gün geçer onda. Sol dürüst deyip bulan cevap. Kaç var bana? Men çıkarım, naugat kı. Men bilmem ki kaç var. Doktor. Ağay kaç var mı sonda? Onda men de bilmiyordum neyiz. Bası D. A'nın bir sektrisası. A, B. 9. Onda can bası 14 çıktı. Primer nano A, B. Kaç karsam? Ağım da ana. Spırışın forması ben şahsı kemiyim ha? Kaç formula mı? Ana karansam. Spırışta tenk. Ana jör. Ya, ancak 45 bakaldı koy, A'nın gradısı ya. Belgisiz. Belgisiz. Para... Dostunuz. A, o da şıkkıydı. Paralelegram degen 90 grad bolum dettimiz koy. Misal anda. En degen pares ya. Ağay, onda oz kasetler var koy. A, koy, koy. Ağay, ne oselay koy? Mes, olanda prosa. Не. А бисектрис ал n нүктесін түсіреді де BC қабырғасында. Ана А деген типа A B N неме ғой? Дұрыс үш плюс типа. Сонтан B N ол 9 и C 5 деп. Бірақ неге екен білмеймін. Ол да не. Ағай, Анжер, қараңызшы. C N D A ол бізде трапеция ма бір нәрсе қалды ғой. Мына мен қазір таптым. Мына жерде бізде No. Екі параллель түзуді, бір түзу қиып өткенде не болады? No бұрыш пен, no бұрыш тең болады. Тең болады деген, иә. Иә, иә. Онда мына екеуі бисектриса болса, мына екеуі де тең болды ғой. Мхм. Онда мына тең бүйірлі болды. А, иә, иә, иә. Иә, иә. Мына 9 болса, онда тең бүйірлі шығар. Иә, тең бүйірлі шығар. Иә. Мен айтсам, сен айтпай басында. 9, 9. Онда мына 5 болады. Cevabında 9 bin 5. Palca sen de 14 tavuk alamız. Adam yedek sakın. Ya 14 tavuk alasın. Biz perimetre 14 tavuk alasın. Sen bilirsin 14'ü ilk rette attın mı? Kaç mı? Ana F min VC degen 2'ye 1 deyiz. Evet. Yani kere tümündeki cevapların функцияның fx функциясының x тең тумысын табу керек болатынын көрсетіңіз. Андағы мына жерде онда туындалып мен келгенімді x көбейтілген деп тұр ғой. X көбейтілген деген. Онда uv деген формула бар ғой. Сонымен табамыз, иә? А, иә, иә. U көбейтілген функцияның туындысы ол. А, u-дың туындысы b плюс b-ның туындысы uv. U көбейтілген v-ның туындысы. Мен наугат бердім дұрыс шықты. Деген науғыз болып. X-тің туындысы. Бір болады. Бір көбейтілген. Бір. Ln. X. X квадрат плюс бір. Плюс. X көбейтілген. Ln-ның туындысы. Бір бөлінген. X квадрат. Бір бөлінген. X квадрат плюс бір. X квадрат плюс бір. 2 X. Жоқ. Бөлінген X квадрат плюс бір. Ағай, анда формула. Көбейтілген тағы несі бар? Жалғасы x квадрат плюс 1-дің туындысы 2x болады. Иә? Не болды? Қандай? Ағай, еще біткен форма бар еді ғой. Там, если u-дың fx туындысы болса, то, ой, жасаңшы. Бай болса, если u-дың мынау fx болса, ой, fx ол тең болады. Қазір. Тем болады f of x, ой, f туынды x, бөлінген f x деген. Осымен тапса тезірек болмай ма?
Sonra form alacak mıyım? Bunda hangi? No, U emas, LN. Onun orunda LN bolsa bolar. LN, a, esa LN bolsa mı? Ya, bari bir qon. Ya, ya, durs. Mana yerde 1 emas, sonda 2x ni yazum kerak bo'ladi, ya. Mhm. Ya, durs. Mana o'chira olasizmi? Ya, o'chira olmas. Osh pizza tutib qaytdi. Ой. Енді Элан 5-тің туындысы не болады? Элан 5-тің туындысы. Бір бөлінген емес пе? Бір бөлінген емес. Элан жай сан ғой. Оның туындысы 0 болады. X жоқ ол жерде. 0 болады. А, солай. Енді орнына минус 2-ні қоямыз X-тің орнына. Элан. Минус 2-нің квадраты 4 плюс 1-іміз 5. 5 болады, алда жер 5. Плюс. Плюс. 2x квадратымыз. 2x квадратымыз 4. 4x 5. 8, ya? 8 бөлінген x квадрат 4 плюс 1-іміз 5. Элен 5 қосылған 8 бөлінген 5. 8 бөлінген 5, 1.16 онда А болады. H болады. H болады. H болады. 8 бөлінген 5 г болады. G. 1.5 дейміз. Құрыс араласан қайналдырған. 5, 6, 8. Вектор арасында бұрыш. Келесі вектор, екі вектордың арасындағы бұрыш. Оны қалай табамыз? Білмеймін, андан өткен жоқ. Ана, А деген, ана, Ай деген ол неме ғой? X, J деген, Y, K деген. Z. Сонда А-ның координатысы 2, 5 минус. Иә. Бұл жерде нені табуға болады ғой деймін. Жаңа косинустың формуласын қолданамыз тағы, иә. Бағанағы ма? Иә, косинус альфа. Біз альфаны табу керек. Енді екеуінің қалай еді? Скаляр көбейтіндісі. Скаляр көбейтіндісі дегеніміз 2 мен 1-ді көбейтеді. 2 көбейген и, иә. 5 пен минус 1-ді көбейтеді. Минус 5. Минус 1 мен минус 3 көбейтем. Плюс 3. Плюс 3. Сонда... Бөлінген. Енді бөлінген. Модуль. Модульді табу үшін 2-нің квадраты 4. 5-тің квадраты 25. Минус 1-дің квадраты 1. 9. Ой, 1. Көбейтілген. Екіншінің модулі. Екіншінің модулі. 1-дің квадраты 1. Минус 1-дің квадраты 1. 3-дің квадраты. 9. 9. Енді. Алтайсанда 29 30. Алымында, алымында 0 шығып тұр ғой, деймін, иә. 2 мен 0. Я 0 болды. Ажат. Альфа. Альфа қанша болса, 0 болады, косинус 0 болады. Косинус 0 болады, десе 90 градус болады. 90 мен 270, иә. 90. То бөлінген 2. 90 градус болады. Бөлінген 2. Аха. Түсінікті ғой, ол. Осымен 46 па? Ау? Осымен 46 па? Иә. Кешегі бір сұрақ қалып қойып еді, естілді ме? Который самый соңғы есепті қой деймін да? Кешегі мен светім өш қалды ғой. А, который сіз жіберемін деген есеп па ғой? Иә, иә, соны да бір көрсетіп жіберейін. Трапецияның ішіндегі шеңбер ма бір нәрсе оқыдыңдар? Иә, трапецияның ішіндегі шеңбер. Ол жерде не бар еді? Егер шеңбердің сыртынан бір нүкте тұрса, сол шеңберге жүргізілген неше жанама жүргізуге болады? Бір нүкте болса? Көп. Бір ма? Жоқ, көп нүкте, көп емес. Неге? Саны бар. Қанша? Қалай? Жоқ, шеңбердің тура центрінде біреу ғана болады. Бір нүктеден сол шеңберге қанша жанама жүргізуге болады? Екеу ма? Екеу ғой. Екеу ғой. Ағай, қарап сол. Былай ғой, беткен точка, ой. Қайдасам. Беткен шеңбер точка тұрса и фук, фук. Иә, сол. Осылай ғана қой ағай, бірақ ана енді ровно ғып. Yeah.
5 минут mı? Ya dur, 2 niye cürgüzge bulalım? Yine de bir... Şimdi yine de bir ne bolsa? Şengber bolsa misal. Mına jerde bir nükte tur ya. Mına da negiz tiyip ötet. Mına jerden bastap, mına jerge deyin, jäne mına jerge deyin teng bolat. Ağa, men eslemey kalım, sonda neşe neme jürgizge bolat? Jäne ma? Misal, sırtında men mına bir nükte tur, ostan şengberge bir jäne ma, eki jäne ma jürgizge bolat, eki jäne. Eki bir-birine teng bolat işte. Mına jerden de. Мына жерден бирөөнү жүргүзүп болот, экинчисин жүргүзүп болот. Булар да тең болот. Мына жерден де мынау, мынау жүргүзүп болот. Сонда барлык нелер тең болот да. Мынау 3 болду ғой, үстүнгү табан. Мынау 1.5 болот, э? 2-ге бөлүнгөн үчүн 1.5, 1.5 болот. Онда мынау да 1.5 болот. Тең болгон үчүн. Мынау да 1.5 болот. Астыңгы табан 4. 4, 2, 2 болса, мына жерде тең 2 бөлінеді ғой. 2, 2 болса, мына жерде 2 болады, мына жерде 2 болады. Енді бізге, мысалы, мына жерден түсіргенде, 4, сондай 2 бүйір, бүйір қабырғасы 3.5 болды. Иә? 1.5 мен 2 болса. Ау? Бүйір қабырғасы болса. Бүйір қабырғасы мынау ғой енді. Бир қабырғасы 1.5 мен 2-ні қоссақ 3.5 болды. 3.5. Енді табаны, астыңғы табаны 4 3-ті, былай 3-ті азайтып тастасақ 1 қалады. Сонда мына мына жерлер 2-ден 1 болады, дұрыс па? Сонда анжан тауып алуға болады. Иә, мына жерде биіктік арқылы қас. Гипотенуза және бір катет тұр, екінші катетін тапсақ ол биіктік болады. Биіктікті 2-ге бөлсек, радиус шығады. X квадрат плюс 2-ден 1 квадрат 4-ден 1 тең 3.5 ол 2-ден 7 квадраты 4-ден 49. 49. X квадрат тең 4-ден 48. Қалай ма? X тең болады. X квадрат 48 бөлінген 2. 12 ғой, 48, 4 көрсе. А, иә. Сонда x тең қанша болады? Түбірасы 12. 3. 50. А, 2 түбірасы 3 болады, иә? Иә, 2 түбірасы 3. 2 түбірасы 3 деген санға келтіретін болады. Ау, газ, 2 түбірасы 3 дегеніміз ол биіктік, биіктік, бізге биіктіктің жартысы керек. Сонда радиус тең 2-ге бөлсек түбірасы 3 болады. Түбірасы 3 деген ол шамамен ол 1.7-ге тең шамамен. Таба алғанда. Енді 1.7 бар аралықты табамыз. Б бар. Сосын Г бар. Б мен Г. Ағай, бірақ мында жаңа сияқты шеттің 2 түбірасы 3 деген тоже немен тауып алуға болады ғой кеше ана үшбұрышты тауып ақ қой. Үш бұрышта қалай еді ол? Который 2х, х, х түбірасы 3 деген. Который қазір. Ол жерде бұрыштар белгілі, нақты бұрыштар болады ғой. Ол 30 градус, 60 градус, 90 градус болу керек. Ал мына жерде белгісіз. Ағамда тауып алуға болады ғой. Ана жер биіктік түсіріліп тұрған жер 90 градус болса, если и ана тура трапецияның который жанама жүргізетін точкасы бұрышты 2-ге бөледі ғой. Иә. Сол арқылы. Айтпақшы, мынау қате болды, айтпақшы, бізде 1.7 емес. 1.7 сантиметр ғой, ал бізде миллиметр керек. Ол миллиметрге айналдырсақ 17 миллиметр. 17 миллиметр болса, онда 12 мен 21-дің арасы С болады. Е болады. Е болады. И H болады. И H болады. Үшеу болады. Аха. Мына нисте уақытта бітіп жатыр. Мына
Ostan git kalsa ya. Жақсы. Сау болыңыз. Сау болыңыз.